Сиырдың бірі Зеңгі баба. Зеңгі Яссауи бабамыздың немере інісі. Азан шақырып қойған аты Айғожа. Әйгілі Айша бибінің әкесі екен. Түрі қара болғасын жұрт оны Зеңгі атап кетіпті. Сәби кезінде Яссауи бабамыз Зеңгінің аузына түкіріп жатып, күліп жібереді. Кішкентай Зеңгі болса, «Баба, неге күлдіңіз?» дейді. «Түрің қап-қара, түстерің аппақ екен» дейді. «Ақ тісінің көріндігіне не бересіз?» дейді. Сонда бабасы 100 сиыр атадым деп батасын беріпті. Зеңгі ер жеткен соң сиыр бағады, малына құт қонады, өрісі сиырға толады. Яссауидің 100 сиыр атағаны сиырдың пірі бол деген жұмбақ сыр екен. Содан бастап сиырдың пірі атаныпты. Сиырды қинаған адам Зеңгі бабаның киесіне ұшырайды екен.